Жахан жаңалықтарына да зер салсақ. Вашингтондыда қалың қар басты, кей өңірлерде ағылпаның биіктігі белуарға жетті. Аймақта көл қозғалысы қиындап, жол апаттары жиілеген. Үш адам мерт болды. Тұрғындарға алыс сапарларға шықпауға кеңес берілді. Біраз мектепте сабақ тоқтады, кей аудандар жарықсыз отыр. АҚШ Конгресінің жоғары палатасы Трампқа қатысты импичмент процесінің қарауды бастады. Өкілдер палатасы істі сенатқа беруді мақұлдаған. АҚШ президентіне билікті асыра пайдаланды, Конгресс жұмысына кедергі келтірді деп айыпталуда. Сенаторлар импичмент бойынша алғашқы отырысты 21 қаңтарда өткізбек. Канада, Украина, Швеция, Ауғанстан мен Ұлыбритания Ираннан ұшақ апатынан қаза тапқандардың жақындарына өтемақы төлеуін талап етті. Бес елдің сыртқы істер министрлері қатысқан жиында қайғылы оқиғаға қатысты халықаралық тергеу жұмысын мұқият жүргізу туралы айтылды. 8 қаңтарда Украина халықаралық әуе жолдары компаниясының Boeing 737 жолаушылар ұшағы Тегеран маңында апатқа ұшырап, ондағы 176 адам қаза тапты. Кейін Иран лайнерді атып түсіргенін мойындады. Ал Қытайдың Ухань қаласында коронавирустың жаңа түрін жұқтырған тағы бір адам көшімді. 69 жастағы тұрғын 31 желтоқсанда өзін жайсыз сезініп, 4 күннен соң жағдайын ашарлаған. Ресми мәліметке сай, Қытайда жаңа типті коронавирусты 41 адам жұқтырған. 5-еуі ауыр халде. 12-сі тиісті ем қабылдап, үйіне қайтарылды. Науқастармен қарым-қатынаста болған 100-ден адам бақылауға алынды.